Күміс көмей әнші, халық қаһарманы, Тарлан сыйлығының иегері Роза Бағланова 1922 жылдың 1 қаңтарында Қызылорда облысы Қазалы қаласында дүниеге келген. Кіші жүздің Жағалбайлы руынан. Өнер жолын Ташкент филармониясының ән-би ансамблінде әнші болып бастаған. Сол ансамбльмен екінші дүниежүзілік соғыс жылдары Майдан даласында өнер көрсетіп, 1945 жылы 9 мамырда Берлиндегі жеңіс концертіне қатысады. 1947-49 жылдары Қазақ опера және балет театрының, 1949-60 жылдары Қазақ филармониясының, ал 1960 жылдан бастап Қазақ концерттің әншісі болып, ұлттық ән өнерін дамытуға үлкен үлес қосты. Ерекше сазды әншілік мектептің қалыптасуына ықпал жасады. Әнші 100-ден астам елде концерттік сапарда болып, 25 тілде ән айтқан. Гастрольдік сапарға шығарда Роза Бағланова міндетті түрде сол баратын елінің тіліндегі әнді үйренеді. Бірақ қазақтың халық әндерін оның орындауында тыңдау ләззатына ештеңе тең келмейді. Әншінің орындауындағы Абайдың «Желсіз түнде жарығай», композитор Төлебаевтың ақын өлеңіне жазған «Қақтаған ақ күмістей кен маңдайлы», Мұхамеджановтың «Жарқ етпес қара көңілім не қылса да», қиыстырып мақтайсыз әндері Қазақ радиосының қорында сақтаулы. Бірнеше рет күйтабаққа жазылған. Роза Бағлановаға арнап 20 ғасырдың сазгерлері Әбілақат Еспаев, Бақытжан Байқадамов, Шәмші Қалдаяқов, Нұрқиса Тілендиев ән жазған. Роза Бағланова Майдан шебінде қойған концерттерінің құрметіне жауынгерлік ерлік үшін медалімен, еңбек қызыл ту, халықтар достығы, құрмет белгісі және отан ордендерімен марапатталған. Қазақстан Республикасының халық қаһарманы атанды. Одан бөлек Роза Тәжбайқызы Аягөз қаласының құрметті азаматы. Әнші туралы 1989 жылы «Первая Роза», 2006 жылы «Ақ Самара городок» атты деректі фильмдер түсірілген. Роза Бағланованың туған жері Қазалы ауданында әншінің ескерткіш бюсті ашылды. Назарларыңызға рахмет.